Сәлеметсіздер ме, құрметті тыңдаушылар. Алматы мемлекеттік политехникалық колледжінің арнайы пән оқытушысы Бақытбекова Жансая Бақытбекқызы. Пәннің атауы компьютерлік желілер және желілік басқару. Бүгінгі өтетін тақырыбымыз сымсыз желілер. Сымсыз желілер бұл бізде беспроводная сеть. Яғни желінің бізде екі түрі бар, сымсыз желі және проводная сеть, кабельмен қосылатын желі. Біз бүгін қарастыратынымыз сымсыз желілер. Өткен тақырыпта біз желілердің түрлерімен, желілердің жұмыс жасау етикетімен және де кездесетін қауіп-қатерлермен танысқан болатынбыз. Енді осы ұғымдарды кеңейтіп, сымсыз компьютерлік желілермен танысатын боламыз. Бүгінгі таңда мәліметтер тасымалдауда компьютерлік желілерді коммуникацияның негізгі құралына айналды. Желілерді ақпаратты тасымалдау, жұмыс орнында отырып хабарлама алу, жөнелту, яғни бізге қазір алмасу өте оңай. Менің бірінші тапсырмам бұл жерде сіздер сымсыз желі туралы өз ойларыңыз, қазіргі уақытқа дейін қалыптасқан ойларыңыз, сымсыз желіні қай жерде қолданып жүрсіздер, оның пайдасы, оның зияны, яғни осы үш сұрақты дәптерлеріңізге жазуларыңыз керек. Оның астында тиісті суреттер көрсетілген. Сол суреттер арқылы сіздер өз ойларыңызды жеткізулеріңіз керек, яғни дәптерге жазып. Бірінші, сымды және сымсыз желі ұғымы нені білдіреді? Енді келесі сұрақ, біздің елімізде компьютерлік желілер қашан дами бастады? Бізде негізі интернет ұғымы 1980 жылдарда пайда бола бастады. Ал Wi-Fi сөзі ол 1991 жылы Нидерландыда пайда болды. Біздің Қазақстанда, біздің елімізде қашан дамыды? Соны айтып кетейін. Бұл өте қызықты мәлімет. Есте сақтап жүріңіздер. Біз World Wide Web 1998 жылы наурыз айындағы телекоммуникация ассоциациясы деген жаңа ұйымның пайда болуы үлкен әсер етті. Коммерциялық емес құрылымның негізгі мақсаты кәсіпорынның іскерлігін байланыстыру. Желілер телекоммуникацияның дамуын, ақпараттық технологияны пайдалану және байланыс қызметін ұсыну. Тағы сол сияқты отандық және шетелдік операторлар арасындағы ақпарат алмасу қатынасын құруға практикалық көмек көрсетуді көздеді. Сонымен бірге бұл ассоциация тұтынушылар мен қолданушылар арасындағы қызметті ұйымдастыруды алдын ала мақсат етіп қойды. Елімізде электрондық World Wide Web, яғни 3W қызметінің даму арқасында көптеген қызықты және арнайы сайттар пайда болды. Соңғы уақыттарда әртүрлі анықтамалар, каталогтар және деректер қоры, солардың арасында неше түрлі маңызды тақырыптағы ақпарат көздері көбейе бастады. Яғни бұл біздің қазіргі кезде жетістігіміз. Бізге мысалы мәлімет керек болса, қандай да бір сұрағымыз болса, біз осы Google арқылы, басқа да программалар арқылы, қосымшалар, сол арқылы өзіміздің сұрағымызға жауап ала аламыз. Және де біздің қазіргі кездегі желінің жұмыс жасау қызметі өте сапалы түрде жұмыс жасайды, барлығымыз білеміз. Желінің қандай түрлері бар? Енді қарастыратын тақырыбымыз сымсыз желі, біздің жаңа тақырып. Оның 3 түрі бар. Біріншісі WiMAX, екіншісі Wi-Fi, үшіншісі Bluetooth. WiMAX білеміз, бұл бізде 100 км аумақтық қамтиды. Әртүрлі құрылғыларға үлкен қашықтықта сымсыз байланыс беретін әмбебап технология. Теориялық тұрғыдан бұл сымсыз байланыс түрі 60 км аумақты сымсыз байланыспен қамтиды. Ал іс жүзінде тасымалдау жылдамдығы 20 мегабайт секунд, 10 км аумаққа жақсы әсер етеді. Келесі бізде Wi-Fi. Жақын аймаққа сымсыз байланыс беретін байланыс ретінде радиоканалдарды пайдаланатын заманауи сымсыз байланыс. Яғни қазіргі кезде көп қолданатын біздің желіміз бұл Wi-Fi. Бұның айтылуы, яғни wireless fidelity, аударған кезде сымсыз дәлдік дегенді білдіреді. Ал келесі бізде Bluetooth. Ең басында біз көбіміз Bluetooth'пен қолдандық, Wi-Fi жоқ кезде. Яғни бір ақпаратты жіберу үшін бір құрылғыдан екінші құрылғыға, яғни Bluetooth'ды қолданамыз. Бұл 10 метрден аспайды. Және де келесі 4-ші біздің сымсыз желіміз бұл Wi-Fi деп аталады.
Бул Wi-Fi Кытайда көп колдонулат. Яғни бул биздеги ток светimiz бар ғой төбөмүздөгү. Сол свет аркылы желе алат, сол аркылы Кытайлар колдонот. Енді дамып келе жатқан сеттин бири. Енді үй жагдайында Wi-Fi сымсыз желесин косуу сызбасын көрейик. Яғни ең алдымен мисалга биз үйдө яғни сымсыз желени колдонуу үчүн биз арнайы компаниялардын кызметін колдонобуз. Азыркы кезде кең таанымал Казактелеком. Мисалга сонун роутерин колдонотун болсок, үй жагдайында. Яғни биринчи яғни сол роутер аркылы биз ноутбукке де Wi-Fi тарата аламыз, планшетке де Wi-Fi тарата аламыз, и смартфонго да Wi-Fi тарата аламыз. Және де канча ара кашыктык экенин жаңа жогоруда айтып өттүм. Және де өздеріңіз компьютеріңізға роутердан екі бағытта қоса аласыздар. Бірінші Wi-Fi жаңа, екіншісі кабель арқылы. Желінің қазіргі кездегі бізге әкелетін артықшылықтары желіге кабель қажет емес. Сымды желіге қарағанда сымсыз желіге жаңа құрылғыны қосу жылдам жүзеге асады. Сымсыз желінің мобильді жұмыс деген ыңғайлы. Және де Wi-Fi мен бірнеше адам қосылып ойын ойнауға және де басқа да істер жасауға өте ыңғайлы. Қазіргі кездегі өте керек желінің бірі. Ал кемшіліктері, яғни бұл денсаулыққа әсер етеді. Және де желінің қамту аймағы шектеулі, 10 адам максимум болады бұл жерде қолданатын. Одан кейін немесе үлкен корпоративтік болса, енді көп адамдар қолданады. Энергияны көп қажет етеді. Мысалы, соткамен болсын, басқа да Wi-Fi тарататын болсақ, біздің энергиямыз, зарядкамыз не үшін кетіп қалады? Яғни бұл өте көп талап етеді. Келесі бізде тапсырма сіздерге. Статистикаға сүйенсек, яғни 2019 жылы елімізде 60 жас пен 74 жасқа дейінгі интернет пайдаланушылар 83%-ді құрады. Ал 2018 жылы 79, 2017 жылы бұл процент 73% құраған болатын. Қазақстанда халықтың саны шамамен 18 миллион деп есепте бір жыл ішінде еліміздегі интернет пайдаланушылар санының қаншаға артқанын анықтаңыздар. Бұл өте қызықты мәлімет. Екінші сұрағымыз, сымсыз желілердің біздің денсаулығымызға зиянды әсері бар ма? Интернеттің көпшілікке жаппай таралуының себебі неде? Яғни осы үш тапсырмамды орындап, сіздерден кері байланыс күтемін. Міндетті түрде зерттеп, өте қызықты тақырыптардың бірі қазіргі кезде көп қолданатын. Және де осы тақырыптардың жауаптарын барығын әлеуметтік желі арқылы маған жіберулеріңізді сұраймын. Назарларыңызға рахмет. Сұрақтарыңыз болса қойсаңыздар болады.